Бауырым сен, бауырым, сен неде тыңда, ауылдың адамсың ба? Сен Құлтай тыңдайсың ба, біз тыңдамайсың ба? Халық келіп тұр ғой, бәрін қоя тұрыңдар, бауырым, саған да айтамын. Өтіп жұмыс жасап отырған сияқты болмай-ақ қойш телефонды. Сен неге мына халықты менсінбей отырсың ба? Мені көріпсіңдер ғой, халықты менсінбей отыр, мына азамат. Халық келіп тұр мені алдына. Сыртта бар, кіргізбей қойып бәрін. Так, құрметті штаб мүшелері, мен жерде неше адам қалды? Ма 9 адам болдық басына кіргенде. Бол, тездетейік, уақыт санаулы, суға кетіп жатыр ал. Нешеусіңдер сіздер? Мен жерде неше адам болды штабтан? Неше адам? Айтшыш саны, осы адамды нақты айтшыш. Құттай, бауырым. Бауырым, Құттай сағырсақта біз вопросымызды айтамыз, жеткен жоқпыз ғой сөзді өлмей. Айтамыз қазір, Құттай сағырсақта. Бауырым, тұрач. Бұл жерде вообще штабтың адамы жоқ па? Бауыр, тұрач, мен сұрақ қояйын, или сен сұрақ қой. Сен кімдің сөз сөйлейсің? Халықтың сөз сөйлейсің ба, или штабтың сөз сөйлейсің ба? Мына есікті деген бар ғой, мен жауапты деген адам кіргізбейтін де. Қауым суға кетіп жатыр, соны алып қалудың шарасы жоқ. Мен біліп отырсаң тыңдасайшы мені. Мен тыңдайсың ба? Сөзі ұзартып отыр. Осың бұлай, кім жерде штаб мүшелері отырсыңдар ғой сендер? Да, неше адам отыр, санап берші маған, сауалын айтшы. Неше адам? Жоқ, мәселені тек істейсің. Жоқ, брата, тұрачы мен бітірейін. Басын, неше адам отырсыңдар, айтшыш? Жігіттер, сұрақ қойып отырмын ғой штабқа. Неше адам отыр, сіз жауап берін, неше адам? Неше адам? Осының бәрі штаб қой да? Мен білмейміз біз. Кім біледі? Жұмысымызды ғана істейміз біз. Сен не жұмыс істеп отырсың? Жоқ, сен айындайсың, ладно, штабтың адамы қайда? Біз бәрі штабтың. Сендер бәрі штабсыңдар, да, мына қыздан қайда? Енді сұрақ былай. Біз неге біздің сұрағымызға вертолет бермей отырсыңдар сендер? Кім шешеді? Қалай? Қараңдар жігіттер, мен сендерге айтайын. Су тасқыны болып жатыр. ЧС, төтенше жағдай, жылой бойынша. Сендерде вертолет жоқ. Қазақстанда вертолет жоқ па не? Атырау облысында басқа вертолет жоқ па не? Облысында бар, егер самолетсе, не, мұқтаж болса шақыртамыз. Біз мұқтаж болып жатырық қой. Содан мысалы жоқ, эвакуация жасап болды. Сен тұрачы, мен саған айтайын, сен вертолет алдыра аласың ба? Егер самолетсе кезінде бір кісіге қатты. Басқа жағдайда алдырмайсыңдар. Адам кришада отыр судың үстінде. Алдырта аласың ба? Тұрачы, Құттай, сөзі бөлмінде жігіттер, сөзі ұзартпайықшы, мен конкрет мына жерге келіп тұрмын. Құрметті Қасым-Жомарт Тоқаев, мына жерде сіздерді құрып кеткен штабыңның құрамы мынау. Түсіре беріңіз. Мен құрсын видеоға түсіруге әдушімін, уайымдамақ. Жігіттер, есікті жауып кіргізбеші адам, мен мана айттым ғой, кіргізіп шығармашы. Так, құрметті Қасым-Жомарт Тоқаев, мына сізге жеткізіп отыр. Мені халықтың атынан енді сөйлейін деп айтпай-ақ қой, өзім халықтың ғой. Мына жерде біз штабта вертолет сұрап, вертолет ала алмай отыр. Вертолетті деген алайық десек, барсақ, бізбен барсақ, біздің айтқанымыз істейсің дейді. Біз ауылымыз судан алып қалуға тырысып жатырмыз қазір. Сондықтан бұл жерде отырған адамдар бізге ешқандай жәрдемдесіп жасап отырған жоқ. Каждыйынан сұрасам, мен ондай да емес, мен ондай жаса алмаймын, анаған бар дейді. Акиматқа бар дейді. Акиматқа барсақ, штабқа бар дейді. Мынау деген не масқара мынау, халқым жерімізді де суға кетіріп болды ғой мынау деген. Егер бізді бүйтіп жанымызды аямайтын болса, сұраған нәрсемізді бере алмай. Бізге басшы болмай-ақ қойыңдар, штаб болмай-ақ қойыңдар, мен сендерге айтайын. Бір сұрап отырған нәрселерді алып бере алмай отырсаңдар. Біз сендерге халық атынан, мана мен 9-да келдім, вертолет береміз деді, отырғызып алып, сен отыр болды, біздің айтқанымыз істейсің дейді. Олай болмайды, сендер істеп болыңдар. Сендер мына жерде отырған, екінші штабсыңдар. Бірінші штаб суға кетіп жатыр ауылда. Сендер екінші штаб. Сендердің бойында адам өлімі, кеше адам өлімі болды. Сондықтан мынау үндеу жасаймыз қазір президентке, мына штабты дым шешпейтін, вертолет алып бере алмайтын, взрывчатка алып бере алмайтын, бұндай штабты бізге керек емес. Қажет жоқ ондай. Қазір деген жылой халқы болып, үндеу болып президентке тапсырамыз, шек шапкелікті алып тастасын. Керек емес бізге ондай президент, әкім біздің ауылымызға жаны ашымайтын. Сондықтан деген біз осында үндеумен келіп тұр сендерге, ескертумен. Рахмет, істедіңдер, ауылымыз суға батырдыңдар. Енді аржағында біз өзіміз қолымызға аламыз. Сіздер вертолет алып бере алмасаңдар. Қазір үндеу жасаймыз, жоғары жаққа шығамыз, бәрін белгілейміз. Бүткіл ел көреді сендерді. Рахмет. Қаламыз суға батырмайды. Қазір төніп тұр, бүткіл жылойға, Қосшағыл, Ембі, Қазақстан бәрінен өніп тұр. Сендер соның алдын алуға
Біздің айтқанымызды тыңдап отырған жоқсыңдар, қалай алатын. Өздерің мына жерде ручки, қағазға, компьютерға қарап күліп ойнап отырсыңдар. Ол өтірік емес. Сендер спокойно отырсыңдар, суға кетсе, вертолетқа отырып үйлерге барып демаласыңдар. Анау біздің туған жеріміз. Ескертіп қояйын. Біз сендерге ауылымызда бар ғой, суға батырып қойып, бүйтіп күліп ұржаланда отыруға жол бермейміз. Естеріңде болсын. Соны ескертіп кетейін. Мына жерде вертолет тауып бере алмайтын адам болса, мына жерден шығып үйлеріңе баса беріңдер. Серьезно айтам. Мына халық болып айтып отыр. Дым шешпесеңдер, ыржалаңда отырмай мына жерде нервіңіз атемей. Шығыңдар. Бауыр, военный бауырым, саған айтам. Институт халық болып келіп, халықтың атынан маған сөйлей деп жатыр. Логистика. Сендер дәм болсын, показуха мына жерде отырған. Қазір каналдан көрсетеді, штаб құрылды. А мынау қазір болып отырған ақиқат. Жоқса сендер қолдарынан ештеңе, тыраш бауырым. Қолдарынан ештеңе келмейді. Штаб болып сендер ештеңе алып бере алмайсыздар біздерге. Сондықтан, міне, қазір сіздерге айтып отырмыз біз, на полном серьезе. Міне, халық болып қазір талап етеміз. Мына жерден шығып кетіп қалыңдар. На будьте любезны. Штаб басқа жерде өзіміз ашып аламыз, осы жерде штабты. Ондай болғанда басында өзіміз ашып алатын едік. Түсінікті ғой да бәріне. Рахмет. Шанхайдың қасы. Уже алып кеткен Шанхайдың бәрін. Қуалап бәрін алатын сияқты да жансау. Ал көршілер міне подъездге қарата жатыр. Мына құдық бар мына жерде. Арғата шық, арғата. Бірінші дом, екінші подъездге қарата жатыр. Ішін қараймыз. Не болып отыр екен. Апсыны. Вроде тыныш сияқты. Подвалды көрейін қазір. Подвал полный уже. Сарылдап жатыр. Мына жақта полный. Сарылдап жатыр.